Испания дүниежүзілік көшпенділер ойындарында жеті түрлі спорттан бақ сынайды. Биыл алғаш рет қатысқалы жатқан делегация асық, тоғызқұмалақ, қазақша күрес, садақ ату, құсбегілік, зілтемір сайыстарында жүлдеге таласады. Пиреней түбегінің түкпір-түкпірінен жиналған спортшылардың дайындығын кәрі құрлықтағы меншікті тілшіміз Ердана Ержанұлы көріп қайтты. Мадридтегі Каса Казаха Казахи орталығында тоғызмолақтың даусын жиестуге болады. Аталған ұйым жетекшісі Жанат Нұрбаева мұнда жергілікті халыққа тоғызмолақ үйретеді. Үкілеген үмітінің бірі Сара Меринеро. Жарты жылдан бері белсенді дайындықта жүрген ол Астанадағы көшпенділер ойындарына да дәл осы сыннан қатысатын тұңғыш испаниялық болғалы тұр. Испанияда тоғызқұмалақ жайлы білетіндер көп емес. Ойын санын ұлғайту үшін ойыншылар санын да арттыруды көздедім. Үйдегі анама, достарыма, жігітіме, туысқандарыма үйретіп қойғамын. Сосын сайт арқылы онлайн ойнап та жаттығып жүрмін. Құлағымызды елең еткізген тағы бір команда испаниялық құсбегілер тобы. Астанаға бара жатқан 6 жігіт араб шейхтермен аң аулап, қоян қолтық жұмыс істейді. Тіпті ұшақ қызметіне кедері келтіретін құстарды үркітіп, кәсіби түрде әуежай қорумен алысады. Енді алғаш рет көшпенділер ойындарында бақ сынап көрмек. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарына құсбегілік бойынша қатысу мен үшін зор қуаныш. 20 жыл бұрын хобби ретінде бастап, қазір кәсібіме айналдырғам. Алдағы сайыста құс салудан испаниялық дәстүрін көрсетіп, өзге елдердің төл ерекшелігін үйренгім келеді. 26 адамнан тұратын команданы 26 жылдан бері Испанияда өмір сүретін педагог Жанат Нұрбаева ұйымдастырған. Ең егде жаста қатысушы 80-де болса, ең жасы 21-де. Байрақты бәсекеде бірінші рет бақсына қалы жатсақ та, қан жығамыз бос қайтпайтынына сенімдімін дейді Мадридтегі жерлесіміз. Мықты-мықты спортшыларды алып баратырым. Ішінде Европа, Испания чемпиондар бар. Енді жоспарлап қойдық, біз медаль әкелеміз ба деп Испанияға. Енді Испания командасы бірінші рет қатысайын деп отыр. 5-ші чемпионатқа көшпенді ойынына өте қызығып Қазақстанды көреміз деп атыр. Сондай жағдаймен барайын деп атырық. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары төл спортымызды шетелде дәріптеуге тың серпін берген. Оған Мадридтегі қазақ үйі де мұрындық болып отыр. Алда испан университеттерінде тоғызқұмалақ пен асық ату клубтарын ашу жолға қойылмақ. Ердана Ержанұлы, Павел Рубан, 24 KZ, Испания, Мадридтен.